Саламатсыздар ма? Бүгін мен ұннан жасалатын бір ерекше тағам жасайын деп тұрмын. Пирог деп айтсақ та болады. Көреміз. Бізге 500 граммдай ұн керек. Бір шай қасық тұз және бір ас қасық қант, бір жарым ас қасық және дрожжи ештеңе қоспаймыз. Жылы сумен араластырамыз. Қасығымызбен араластырып алдық. Енді ақырындап қолымызбен басамыз. Нанымыз дайындық болды. 5-10 минутқа қоя тұрамыз, тынықтырып. Тестамыз дайын. Енді осыны ортасынан бөлеміз. Біреу үлкендеу болу керек, ол астына мынау бетін жабатын, ол кішірек болса болды. Енді мынау қалғанын алып жаямыз. Осы тестамыз жайып аламыз. Бірінші қолымызбен жайып алып, формасын келтіріп, оқтауды алып, қамырымыз дайын болды. Енді ортасына осылай бір тарелканы қойып, былай бөліп шығамыз. Енді мынандай сливочный майымызды ерітіп алдық. Енді осы майымызды жағып шығамыз. Бірінші ортаға жаңағы тарелка тұрған жерге біз андай қатпарлы тесто, слоеный тесто жасайын деп жатырық. Негізі осылай жағып алып, тестамыздың бір жағын осының үстіне жабамыз осылай. Және тағы да қат жағамыз. Және екінші жағын осының үстіне жабамыз. Енді жаңа соңғысынан жапқанымды көрсете алмай қалдым. Екінші бетіне жабатыныма көрсетейін. Міне осылай созып, нанымыздың астына тығамыз бүйтіп. Астын бәрін жауып, бүйтіп шетін бәрін. Тестамызды слоеный ақырындап формаға келтіріп жайып аламыз. Өзіміздің формамызға келетіндей қылып. Тестамызды осы ыдысымызға салып алдық. Міне астыңғы қабаты дайын. Енді осы тестамыздың астына мәни
себеміз. Мәни дегенді бір түсінеді, бір түсінбейді. Орысшасы манная крупа. Осылай астыңғы қабатына, қазір штоп үстіңгі қабатын жапқанда бір-біріне жабысып қалмас үшін өйстіп сеуіп қоямыз. Енді неміз екінші бетін жабыстырамыз. Тестамыздың шетін жабыстырамыз қаттырақ. Біз қазір ішіне начинкамызды құйғанда ол ашылып кетпеу керек. Және осылай бір шетін ашық қалдырамыз. Начинкасын дайындап аламыз. Ол үшін бізге осындай 3 жұмыртқа керек. Және 4 ас қасық қант. Және 1 стакан сүт. Осыны жақсылап араластырамыз. Осылай бір шетінен начинкамызды құямыз ішіне. Және жаңағы ашық қалған жерімізді жабыстырамыз дұрыстап. Енді осы пирогымызды 180 градус пешімізге 20 минутқа қоямыз. Қоймас бұрын бетіне сары май жағып аламыз. Так, бисмиллахтар дәмін көрейік. Енді бұл кішкене жаңа ғана пештен шықты. Кішкене суытып жеген дұрыс. Не, слоеное тесто. Шынандай болған. Прям иск, что. Так, дәмін көрейік. Енді бисмиллах. Дәмі керемет. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Вообще необычный дәмі. Тағамымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналға қосылып, лайк басып, каналға қолдау жасаймыз. Сау болыңыздар.